Бишкек Алматы трассасында Алматынан 63 шақырым жерде 3 адамның өмірін қиған жол апаты болды. 43 жолаушысы бар. Автобус Шымкенттен Алматыға келе жатқан. Алдын ала мәліметтер бойынша көктайғақтың кесірінен жүргізуші рульге ие бола алмай қалған. Оқиға орнына дер кезінде жеткен жедел жәрдем жақын маңдағы Ұзынағаш елді мекенінің ауруханасына 26 адамды жеткізді. Үшеуі жансақтау бөліміне жатқызылды. Алайда солардың бірі 1998 жылы туған азамат көз жұмды. Ал қазір мұнда әлі де жағдайы аса ауыр 5 адам жатыр. Дәрігерлер оларға барынша көмек көрсетуде. Оқиға бүгін таңғы сағат 8-дер шамасында болған. Мұна ішінде 43 жолаушы бар автобус Шымкенттен Алматыға бет алған бойда жыраға аударылып кеткен. Қазір көріп тұрғандарыңыздай автобустың бірде-бір бүтін жері жоқ. Ішіндегі 43 адамның 10-ы аса ауыр жарақат алып, 2 адам өкінішке орай қайтыс болған. Қазір адамдардың барлығы ауруханаға жеткізілді. Алматының іргесіндегі Ұзынағаш ауылындағы ауруханаға 26 адам жеткізілді. 1998 жылғы жігіт пен қыз ауыр халде түсті. Алайда жансақтау бөліміне түскен жас жігіт қайтыс болды. Ал Шымкенттегі анасын көріп кері қайтқан студент Гүлсапар есін енді жиды. Бір рет аударылғанда мен ұшып кеттім. Ұшып арқам сиденьенің бір темірге тиді. И тағы бір рет аударылған кезде тағы мен осы жерге құладым, мен үстіме бір адам түсті. Жолаушылардың көпшілігі шорт ұйқыда болған. Тіпті кейбіреулері автобус бір рет аударылғанда да ояна қоймаған. Айналадағы адамдардың үрей айғайы мен жылаған дауыстарынан ғана жол апаты болғанын түсінген. Көлік ішінде балалар да болған. Абырой болғанда аналары бүлдіршіндерді денесімен қалқалап аман алып қалған. Өзім таңға қарай ұйықтап кеткенмін. Адамдар қасымдағылар айтып жатыр, уже екі аударылды дейді. Уже екінші аударылғанда есім жиып тұрып жатыр екенмін. Сол кезінде белім қысып отырған есті. Алдында кішкентай 3 жасар қызым бар еді. Адамдар апат кезінде шығатын есік арқылы құтқарылды. Ал еш жарақат заман қалғандар медициналық көмектен бас тартыпты. Олар өзге көліктерге отырып, үйлеріне жеткен. Көбінесе жабық бас ми жарақатымен түсті. Сосын ушиб мягкие ткани, грудной клетки, нижних конечностей. Сондай диагноздармен түсті. Қазір енді жағдайлар стабильны уже. Ем алып жатыр. Аудандық ауруханаға түскен 26 адамның үшеуі Қарасай ауданының азаматы. Олар жергілікті емханаларға қаралуға жіберілді. Қалған 17 адам амбулаториялық бақылауға алынды. Жол патрульдік полициясы мен Жамбыл аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері жол апаты болған жерде жұмыс істеп жатыр. Қазір осы оқиғаға байланысты қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 4-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Қайтыс болған адамдардың үшеуі де ер адам. Алдын ала мәліметке сүйенсек, олар Сарағаштың тумалары. Ал автобус апаты неден болғандығы әзірге белгісіз. Тек сараптама қорытындысынан кейін ғана анықталады. Лаура Қуанышқызы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.